Ал осы бір екі адам сіз туралы жаман сөздер айтып жатыр да. Жаман сөз болғанда бұл қалай дейді. Енді Құранды айтып отыр, иман туралы айтып отыр, өзі бірақ тәкәппар дейді. Мен қалай тәкәппарсың? Йо, тәкәппар екенін көрініп тұр дейді. Тәкәппар адам ол жұмаққа бармайды дейді. Сіз мінезді білмейді шығар енді деген осы туралы айтып кетсеңіз. Бұл енді кезінде Алланың елшісінен сұрапты да, сол арпалыс заман ғой, сіз айтыңызшы, қандай еркек дұрыс деген да, сонда қатал деген екен да. Қатты демеген, бұл жерде екі сөз бар, қатал деген, қатал еркек дұрыс болады деп. Бұл заманда қазір мен енді сол осы тәжірибені өткізіп көрдім. Кезінде шында мен енді бір айтқанынан қайтпайтын сондай бір жындылығым бар еді да. Соны пайдаланып көп жағдайда осы ата жолында ағылмен де екеуміздің арамыздың да бір келіспейтін пайда болуға соңы. Өйткені мені дұрыс емес дедім, дұрыс емес, екі рет мөр ашу дұрыс емес деп өзіне айтып салдым. Осындай алдын кесіп кеткендерім болды. Сосын әрине ол енді мен жағынан дұрыс емес, оны басқаша айтуға болатын еді жұрттың көзінше. Сөйтіп мен келген адамдардың бәріне сол қаталдық қылдым. Сен мынаны істеме, орамал анау осы жерден, сен үйіңде де мына жерде орамал тартпайсың, онда келмей қу жіберетін едім да. Біреулер келеді, қаншама жерде мен іздеп келіп отырмын десе, мен түгін неге жердің түбінен келмейсің, мына біздің қағидамен жүру керек деп. Ол қаталдық. Бірақ кейіннен қарасаң сол қаталдықтың арасында аман қалдық. Шамалы ғана өзім қасыма ерген шәкірттеріменен осы біз қазір мына жазылып шығып жатқан кітаптар осы үнді ұстауға тура келдім. Бір мүмкіндік болды да, соны меңгердік. Сонан біздің дайындаған аққуларымыз тіптен анау қазір біз мына осы Қазақстанның ішінде өзіміздің қазақтардың сырқат белгісін одан қателік жібереміз, кейде толық ала алмай қалады, сонда жетіспеушілік болады. Ал олар мына Африкаға дейінгі негрлерге сырқат белгі қоятын да, көрмей білмей кәдімгі нақты олардың шошып кететін да, онда итіне дейін суреттеп ұстаған сумкасына дейін, киімімен тұратын үйіне дейін айтып берген кезде олар шалқасын түсінсін, бұл қалай біліп отыр деп. Ту Қазақстанда отырып ана түріне қарап ақпарат солай келеді. Осыны сонда кенде сендер енді кейін осы дәреже бүкіл әлемді сонда қамтисың деген сонда үкім түскен. Сонан кейін менде бір босаңдық пайда болды да. Көрдім. Осы жұртпен қайтем мен арпалыса беріп деп та. Болса да кітап жазылып жатыр, әйтеуір бәрі жақсы. Сөйтіп отқанда маған аян мен ескертті. Қарасам мен автобустың артында өзім отырмын. Шофер жоқ, айдалаға автобус өзіңіз жүріп баратыр да. Керуен ғой енді. Қаңғып барады деп. Сосын дереу сонан кейін барып тағы да қайттан тексере бастадым. Тағы да сол қаталдық қосуға болады. Сөйтсем бәр әйелдер өздерінше ойына келген істеген керуен шығар, соның бәрін қайттан әйтеу қуатын қуып түзейтін түзеп сөйтіп біраз түзеп алдым да кейін тағы да босамсыдым. Өйткені мен енді үйдегі ана кішкентай балаға дейін, бір жасар балаға дейін басында орамал болмаса мен айқай шығаратын тұғым да. Орамал тарту жоқ, ешкім менің маңында жүрген адам мынау дәретсіз жүрмеу керек, сондай тәртіп сондай болды да. Сосын ақырында бір шәкірттерім айтты, сен фашистсің деді. Сондай айтты да, сен фашистсің, сондай бір дер. Ал енді оны істемейтін десең, сен өзіңе шабуыл. Осында сондан тіптен мен бір жыл өзім әйелімнің қолынан тамақ ішпей қойдым. Сен қашан намазыңды дұрыстағанша мен тамақ ішпеймін деп, сонда бір жыл тамақ ішкен жоқ. Осындай уақыттар болды. Бес күнге дейін кейде ашығатын тұғым. Ана ыдыс аяқтарын дұрыстаңдар болмаса. Осындай қаталдықпенен өтуге тура келді. Кейіннен тағы босаңшыған кезде айтқан сол ғана кезінде әзіреті әлі сахабаға айтқан ғой пайғамбар түсін жорығанда, жыланға кейіп тәйт десе таяғын ұрлаған, онан қолын сілксе келіп қолын ұрлаған, сөйтіп келіп мойнын ұрлаған, жалынып жорға түсірген болашақтың әйелдері солай болады деп. Мен дәл сол деге түстім. Өзіме мойныма оратып алдым да, соны әзірдегенде қашып шықтым. Міне осында енді қазір қарап отырсаң, мына көбісі халықтың көбісі сондай ақылдары қысқарып кеткен сөйтіп атын жасырып отырып мені тергейді. Айтады да, сіз кімсіз, қай жақта тұрасыз, айналайын, жөн сұрау үшін жөніңді айтсай десе, атын айтпайды. Сөйтіп отырып және неше түрлі сұрақтар қояды. Мінекей мынандай тағы да осындай тағы осы жерге айтып кету керек. Мен әдепкі осы дінді меңгеріп, бұрын кезде түсіндік, қателіктерін түсіне бастадық. Бірақ ол кезде мен намаз оқымайтын едім. Намаз оқымаймын,
Қана имамдарды қарап отсам, кітап дилдерін, қателіктерін білем, бірақ қарап отсам, мен соларға мына жерін қате деп айтуға, ана имамдарға, жас бала болсын, мен мынауың дұрыс емес, енді қаншадан мен өмірден тәжірибе көрдік қой, дұрыс емесін көріп, соны айтуға мен арым бармады. Себебі неге? Мен айтым, анау менен гөр артық ол намаз оқитын еді. Намаз оқиды ғой деп. Сол шынымен сыйладым. Намаз оқиды. Оның бес уақыт намазы бар. Мен неге оған мен айтуым керек деп. Сөйтіп кейіннен бар өзім намаз оқып, олардан мен намазым артқаннан кейін сосын барып мен масқапты сынай бастадым. Сонан кейін қателіктерін айта бастадым. Өйткені ол нәрсе менде бар. Менде болғаннан кейін ешқашан да ел білікті өткен мені қызмет істеп көрдім. Мен ел біліктім, әкімді әне жері дұрыс демеді деп сынаған емеспін. Қайта соған қарсы шығатынмын. Неге сынап отсын деп. Неге сен Назарбаев сынайсың? Сен әуелі ел басқарып көрсе, ол оңай емес шаруашылық деп. Өйткені ол істі мен білмеймін. Білгенмен оның қиындығын білемін. Өйткені бұл шаруашылықты меңгеру, халықты басқару деген оңай нәрсе емес қой. Сен соны өзің меңгермесең, сен оны сынап, ана жерің дұрыс емес деген ол арсыздық болады да. Осында осындай жағдаймен кетті. Қазіргі мен қаталдық танытатыным, я намазы жоқ. Я басында жалаңбас бөркі жоқ. Басынан. Я ұстанған я болмаса, ең болса сонан білімі жоқ. Ол әр жерден тәпсірді оқыды да, келіп, енді мен тергей бастайды да, шариғатта бұлай жазған дегенде, айналайын, сен әуелі өзің соны орындап көрсей, соның ішіне кірсей. Я ана отқан жас баланың өмір сүріп, бала туғызып, соны асырып, өмірден өткен тәжірибесі жоқ, ол келіп ақыл айтады. Сенің дейді, мына жерің дейді, дүңк еткізіп, мына жерің дұрыс емес дейді. Енді тағы не? Сосын бұлардың енді қателіктерін тағандай, бір көбісінің қателіктіндай, сендердің ата жолдарың дейді, ана ақ болсын қылдар, ақшаны жинап алып, жұртты аздырды, сөйтіп, енді бұнда не тұр? Бүкіл христиандардың ілімінде тұр, бүкіл пайғамбарымызда Алланың елші айтып кеткен, сендер ата бабаларың қандай ғұрыпты ұстанса, сендер соны ұстаныңдар. Олар кесірткенің ініне кірсе, сендер де кіріңдер деген. Яғни біздің ғұрпымыз әруақтарды құрметтеп, өлі экзамай тірбаймайды деп, осы құрамыз бағыстап шелбең сол ғой. Енді олар ол сонымен бірге байбөрі деген бай болып, төрт тілге сай болыпты, бір президентке зар болып, Қорасанға қойып, әулеге ат айтып деп, бабатық шасидің басынан Албанс пен Қарашасы сұрабаң, ол тарихымызда бар ғой. Біз қандай қиналған кезде, кеше қаншама соғыс, нәубеттердің мүмкін кезінде, біз сол әулиенбилердің басына барып, жалбарынып, халықты мінекей Түркістанға жинап, сол арқылы біз қазақ осында елдің сақтап қалдық. Бұның бәрін тарихтан сен алып тастай алмайсың. Әр уақытсыз қазақ өмір сүрген емес. Яғни әулиенбилер арқылы Құдай бізге беріп отырды. Енді сол біздің дәстүріміз ғой. Сол дәстүрімізге жұртты апарды, айналайын, сендер барыңдар, әуледен сұраңдар, осындай боласыңдар деп халықты апарды. Е? Апарды ғой. Енді апарғаннан кейін, енді олар, енді басында ешқандай болмаған шығар. Жарайды. Сені апарды, сенің тілектерің қабыл қылмады Құдай. Енді соған мен кінәлім бе? Олар не істеп отыр сонда? Аққу сұңқарларды Құдай қылып алып отыр да. Яғни олар соны анаған сенің таңтынесін, несібесін алып бермеді. Оны бермеді. Олар ақшасын алып та, енді олармен есептеспеді деп отыр. Міне, көрдің бе? Олармен Құдай есептеседі ғой. Міне, олар көре көзге Аллаға ортақ қосып отыр. Яғни аққу сұңқарлар оларға анау өзінің ауруынан жазбады. Ананың несібесін алып бермеді, ақшасын алды да, онымен есептеспеді дейді. Сен садақаңды бергеннен кейін ол Құдай қалай есептеседі? Құдайдың өзі біледі ғой. Саған енді мүмкін сенің тағдырыңда тұрған қай қасіретті алып тастаған шығар оның. Мүмкін сенің осы басқа бір нәрселерің түзеген шығар. Мүмкін сенің балаң өліп қалады. Мен сен осында қиындыққа түсесің. Сол сынақтарды алып тастаған шығар. Біз білмейміз ғой. Садақада тұрған. Бұл мәселе ғой. Мейлік, сен қандай жоқ садақасыз бәрібір сен ол көгеріп көктен өткені, оны тағы Алланың елші айтып кеткен. Садақа міндетсің деді. Сен ей Раб, мен екі өлтіріп тірілттің осыдан шығар жол болмайды десе, Құранда аятқа айтқанда, енді сол аятқа. Сол кезде сен қайта сен тірілге жер бетіне жіберсең не істер едің дегенде, садақа беруші боламын деп айтады дейді. Міне, әрбір өмірден өткен мен садақа беруші боламын деп. Енді садақадан деген жаным Алла тағаланың
қолында болған Алла тағаламен, жанын қолында болған Алла тағаламен ант етейін, садақадан ешкім кедей болмайды дейді. Бұлар айтып отыр, енді садақадан кедей болып қалды деп отыр. Бұл жерде қандай не тұр? Бұл жерде мәселе Құдайдан сұрап, ана Құдайдың бермеген, өз сұрап алмаған кінә кімнен болды? Сол зираттаушыдан болып отыр. Ол не істеді? Ол барды да, Айболат мені апарады, маған Айболат алып беретін болды деп сөйтіп, ол Құдайға емес, Айболатқа табынып барды. Айболат, сен сұңқар болдың ба? Мінекей саған табынып барды да, ол Айболат, мен ақшам төледім, бардым, енді Айболат алып беру керек деп. Ол Құдайдан сұраған жоқ. Үйіне келді, шешінді, жалаңбұт кетіп қалды. Үйіне келді, арағын ішті. Үйіне келді, арамын жеді. Сонда оған Құдай беру керек па? Мінекей қазіргі ақмақты сонда. Ал енді біздің тәжірибемізде, біз бәрін киіндіріп, дәреттерін ұстатып, апарған бірде-бір жаман болған әлі уақытқа дейін көргеміз. Тастап кеткендер болды, бірақ сол айтқанменен, сол шариғатын, қағидасын істеп, сол барғандардың бірде-бірі жаман болды деген мен тарихта болған жоқ осы ата жол тарихында. Демек, оларға бергенді қалған халыққа да береді ғой. Біз қазір соны үйретіп жүрміз. Ай, пәленшелер алды ғой, енді сен де алсай деп. Қазіргі осы мына құрбандық пенен қатым Құран оқылып жатқанның өзінде талай ондаған адамдар осы бастарына осы жақсылық келіп жатыр, түзеліп жатыр, ажырасып кеткендер қосылып жатыр. Енді кейбіреулер бар, сол құрбандығын арнап түк болмай жатыр. Сосын маған жазады, сіз қатым оқыдыңыз ба дейді. Оқыдым әрине, мен тергейін деп едім, қатал сонда мен не сонда тергеп отырсың ба сонда? Сонда ол неден міндетсінетті? Сонда міндет, сен осыны міндетсініп отырсың ғой айналым, мен Құдай емеспін. Егер де Құдай саған бермесе, сен оны менен іздеме, сен өзіңнен ізде. Өйткені сен пәленшеге берді ғой. Егер де оқымасаңыз сіздің мойныңызда ол. Иә, оқымасам мен өз міндетімді атқардым. Ал енді қалған Құдайдан сұрап ал, яғни сен өзің дұрыс емес. Тағы осындай тағы бір жағдай болды. Біреуге сырқат белгісі асқазанынан ота жасатқан, асқазан ота жасатып, соны енді өлейін деп жатыр дейді. Сен кімсің десем, мен соның құдасы едім дейді да. Ал жарайды, құдасы болды. Әке шешесі неге хабарласпайды? Олар сенбейді дейді әке шешесі. Қарашы енді. Мен соған дейді, қатым Құран шығарып беріңіз, сырқат белгісін алып беріңіз деп. Жарайды дедім, қатым Құран оқылды, сырқат белгісі қойылды, айтты, үш айдың кезінде, үш айда ол оны бірақ аласапыран арпалыс болады депті. Бағыңдар, күтіңдер деген тапсырма түсті бар уақыттарын. Сөйтіп жүріп, иманды болсын кеше қайтыс болып кетті. Енді маған жазады, ана бала қайтыс болып кетті дейді. Жарайды. Енді дейді, мен аналарға айтып қоймын, не бетімді айтамын. Сіз айттыңыз, ол жазылады деп еді дейді да. Мен айт, мен айтқан жоқпын, аруақтар айтты дедім. Мен жауап бермеймін, Құдай өзі жауап береді дедім да. Өзі шошып кетті, ол қалай? Себебі оның бәрін қағидасы алдында түсіндіріп қойды ғой. Ауру адамды міндетті түрде ол өзінше бөлек бөлмеде бағу керек. Ол жерге дәретсіз адам кірмеу керек. Оның қолында білезігі бар. Қосындай сонан өткен таза әйелдің қолынан тамақ ішу керек. Сондай жағдайда Алла тағала оған кепілдік береді. Міне, дем береді. Ал енді оның әке шешесі сенбейді екен. Ал оның енді ал енді оған бағатын, оған ана жалаңбас жүріп, ана уды қосып беріп отыр екен. Сөйтіп оны неге өлтірді деген ақмақтық қой. Қағида бір ғой. Соны түсіндірім. Біз топқа кірген осыны айтып отырмын. Барлық жағын дәрет сақталсын. Таза арам ас берілмесін. Осының бәрін сақтаңдар. Алла тағала Айболатқа бергенді, тоқ бергенге бергенді, пәленше бергенді саған неге бермейді? Өйткені неге? Құранда тұр ғой. Адамдардың несібесі тең қылдым жараттым деген. Бүкіл адамзаттың несібесі тең қылдым деген. Яғни кім Айболаттың амалын істесе, Айболатқа берген саған да береді. Кім тоқ бергеннің амалын істесе, тоқ бергенді бергенді осы ғылымды саған да береді. Солай деп тұрған, несібе тең. Ешкімді сені артық, сені араб боп туу, сен қожа боп жарал, қожадан ту деп отқан жоқ қой. Кім дейді? Аллаға тек тақуалар жақын деп тұр. Сен тақуа бол деп болды. Алла таңыз несібе. Тағы айт, кейбіреулердің несібесін артық жараттым, олар өзінің қарамдағыларын бөліспейді дейді. Ол неге? Осы несібелерін артық жаратып, оны бөліспеушілер, ол ғалымдар мен машайықтар, олар залымдар деген. Алтын күмісі жинап алады да, Алланың жолынан тосады деген. Яғни қалай? Олар қазір міне сопы болдым деп намазын оқиды, бүкіл Алладан нұрын алады да, енді соны біреумен бөлісуге олар жоқ, қажат чипа жоқ. Қай масхабшыны, қай тарихатшыны көрдің? Осы өзінің қуатымен бөлісіп, жұртты тазартып отырған. Бөліспейді.
Ол тек ата жолын бізде ғана бар. Біз соған мәжбүрлеп атырмыз да, сен ана намазыңы жинан қуатыңды бөліс жұртпен. Осы Құранда тұр. Қалымдар мен машайықтар залымдар деген. Сондықтан сен залымдық қылма, сен Құдайдан берген қуатты төз. Әрине сен онан ауырасың. Әрине сен оның өзің кемейді қуаттарың. Бірақ сен өзіңнің бауырың мен ағайын туғаның бөлсенің ғой Алла Тағала, сен сол үшін сынап отыр ғой сен мінекей. Несі мен саған арқылып отыр ғой. Сондықтан егер де маған қазір санаулы адамдарменен ғана өзім тып-тыныш өмір сүруге былай да былай мүмкіндік бар да. Бәрі жауып тастап, Алла Тағала соны беріп қойғанда кітабын жазып, сонымен жата беремін. Жоқ. Қазіргі жағдайда міне Алла Тағаланың сол берген несібесін біз бөлісушіміз, таратушымыз. Яғни әркім өзінің керегінше алады. Оқыт Құранды. Сен де ұстан. Мінекей енді мұндай жағдайда егер де қаталдық қазіргі жағдай міне керек. Мүмкін шариғатқа дұрыс емес. Мүмкін бәріңіз, бірақ біз қаталдық болмасақ, қатал егер де болмасам, мен баяғыда мұны жоғалтып аламын. Егер де бұл жоғалатын болса, бұл жоғалатын болса, тағы да келесі бір тоқ бергенді барып қоны жалғастырамын дегенше, қазақ халқы тағы да уақыттан ұтылады. Дұрыс айтасыз. Мен жерде төмендеп кетейін. Ерлан екеуміз де сіз сұрап айтамыз ғой әңгіме. Бірақ бұл пікірге келеміз да. Егер де сіздің осындай қаталдау мінезіңіз болмаса, бұл жолды алып жалмайтын едіңіз. Әрине.